Сәлем, достар, біздің каналға. Сәлем, қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Ават және анам. Сәлем, достар. Достар, көріп тұрғандарыңызға бүгін анам видеоға түсіп тұр. Мен. Достар, сіздер анамды көп сұрайсыздар. Міне, бүгін енді түсіп тұр осы челленджға. Біз енді алдағы уақытта бірге түсетін боламыз видеоларға. Достар, бүгінгі біздің видеомыз көріп тұрғандарыңызға челлендж. 1000 теңгеге кім көп зат алады? 1000 теңге бар, және де анамда 1000 теңге бар. Ал енді челлендждің шарты мынандай, кім 1000 теңгеге көп зат алады, сол жеңімпаз болады. Сіздер қарап отырасыздар, ең соңында санаймыз, кім көп зат алса, сол жеңімпаз болады. Сол енді сіздерге тағы не айтып кететін бір нәрсе бар, сіздерге конкурс өткізейін деп жатырмыз, білесіздер, осы сол конкурстың видеосы осы. Сіздер осы видеоны өткізбей қараңыздар, сол кезде табасыздар. Біз қазір смайл жасырамыз осы конкурстың видеоның ішінде. Кез келген бір смайлды жасырамыз. Сіздер соны ең алғашқы болып тапсаңыздар, ең алғашқы болып екі адам тапса, біз соған 500 теңгеден кәсіби голдына жібереміз. Сондықтан видеоны айналдырмай соңына дейін мұқият қараңыздар. Ал неше біз челленджімізді бастайық. Кеттіміз. Достар, сіздер мені көп сұрайсыздар ғой, ал анықтап көріп алыңыздар. Міне мен инноваттым, ең тұңғыш қызым инноват. Енді біз инноват екеніміз көп видео түсіретін боламыз алда. Челлендждер, ойындар, блогтар бірге түсіреміз. Қазір біз инноват сен бастайсың ба бірінші? Мен бастайын, содан кейін инноват не алады екен көрейік. Қазір инноваттың 1000 теңгеге қандай зат алатынын көреміз. Ал инноват неден бастайды? Қазір мен ойлаймын, инноват тәттіні көп алатын шығар. Мен тәттіні көп алмаймын, ойлап тұрмын, инноват қазір шоколадтан бастайтын шығар. Қалай таптыңыз? Ой, білемін ғой, сендердің армандарың тәтті нәрсе жеу ғой. Ал, достар, мына жерде шай, пай, кофе, мофе. Алмайсың ба заварка? Үйге алмайсың ба заварка? Тағы не керек үйге? Печенье, мечене алмайсың ба? Не алайын деп жүрмін ғой. Ойбай, инноваттың не таңдайтынын көрсет ал. Бірақ оны мен жей алмаймын өзім. Не, оны алмайсың ба енді? Ау? Алмайсың ба? Жоқ, басқасын алайын. Ал, жарайды, көрейік, не аласың? Достар, қазір инноватты күте тұрайық, не алатынын. Мен мынандай альбини алдым. Уау, бір зат ет инноваттың 1000 теңгеге қанша зат алар екен инноват? Сен осы жерден аяқтайтын сияқтысың, осы шоколадтан шықпайтын сияқтысың ғой. Камераны былай қаратып алмадық та, ары қарап жатты, қазір өшіп қалады. Ал инноваттың не алып жатқанын көріп тұрайын осылай. Тағы да шоколадта. Ойбай, шоколад, шоколад. Шоколадтан өлдім ба? Тісім де сосын жылайсың ғой. Мен қайша біреу түсіп қалған. Сникер салайын ба? Жоқ. 1000 теңгеден асып кеткен жоқ па? Қанша? Көрейікші, не алдың? 4 сет алдым. Енді есепте көп бағаларын асып кеткен жоқ па? Мен күте тұрайын сені. Не болды енді алып қолдың ба? Алып қолдың ба? 1000 теңгеге көп зат келмейді екен, сондықтан да мен майда шілдерді алып жатырмын. Үлкен заттарды алатын болсам, мен 1000 теңгем тез бітіп қалатын еді. Енді мен бір зат қалды. Көп алдың ғой маған. Сенің алған ең шоколадың көп болып көрініп тұр. Мына жерде көрейік, қан қараңыз. Көп иә? Көп иә. Не аласың енді бұл жерден? Мен мына жерден мындай әміндән саламын. Қарай мінген салды. Болды ма? Өзімен бір тау деймен сенің алған заттарын. Ал енді мен аламын. Мен бастайым, инноват уже бітті алып заттарын, ал қазір мен бастаймын. Ал достар, қазір енді анам қандай зат алатынын көрейік. Не береді өз мүмкін береді? Көп зат алатын сияқты. Көп зат алатын сияқты. Шокопай. Шокопай. Бұның ішінде көп қой, мен ана барлығын өзімді ғана ойлап тұрған жоқпын, үйге барғаннан кейін.
көп берем балаларға деп ойлап тұрмын да. Мені тағы не аласыз? Не аламын, бірінші мен аламын. Нан. Нан аламын. Қандай нан? Батон наны. Қысын. Қара нан. Сен бағасы қарады. Енді достар осы смайлды комментарияның астына тез-тез қалдыра қойыңыздар. Кім бірінші болып қалдырады? Ең алғашқы қалдырған екі адамға 500 теңгеден Каспи Голдтарына аударамыз. Міне, жақындар. Анық көрініп тұр ма? Иә, көрініп тұр. Дәл осы смайлды комментарияға қалдырыңыздар. Болды. Сол ма алғаныңыз? Осы, осыған бола келдім ғой мен. Осы смайлға бола келдім, осы видео түсіріп, осы смайлды көрсету үшін ғана келдім ғой мен, достар. Ал, 1000 теңгеміз біткен сияқты. Ал, осы мен. Иә. Енді кассаға барайық. Санайық та күнін. А, иә. Көп болды, аз болды. Мен де мынау екі затқа саналмай ма? Жоқ, бір зат. Бір затқа саналмай ма не? Достар айтып кетіңіздер, мен Инна чемпион деген сияқты ғой. Санамай ақ көрініп тұр ғой, менің алған затым 4 ақ зат. Міне. Осы жерде санай салайық. Осы жерден санай салайық, міне. Инна баттым. Заттары мынадай. Қазір мен көрсетейін. Инна баттым баттым. Инна баттым баттым міне. Ангелия. Менденс. Марс. Викс. Мынау деп атын таптаған қанша болды сонда менікі? 1, 2, 3, 4, 5 бір ақ зат жеңіп қалған екен ғой менің ауыздан. Менің алған смайлигім осы. Ең главный ұнаған осы маған. Өшіргіш қой мынау смайлик өшіргіш. Біреуі Асылханға, біреуі Насихатқа. Ал енді қасқа кеттік. Сіздікі сонда 4 зат па? 4 зат болды ғой менде. О, мен жеңдім. Құттықтаймын. Енді жеңісің құтты болсын. Ананы бөлісіп, екеуміз жеп барсақ болатын шығар. Иә, жарайды, бөлісем. Мен саған барған соң нан беремін. Май жағып жейсің. Жарайды. Мен жеңдім. Құтты болсын, жеңісің. Бірақ затқа жеңіп қалдыңыз. Бір затқа мен ұтылып қалдым. Кеттік енді кассаға барайық. Достар, осымен біздің сұхбатымыз аяқталды. Ал сіз қалай ойлайсыз? Қандай деп ойлайсыз?
Ал достар, сіздер шақыр ойлайсын. Жүрінде, коментарияға сүйкетіңіздер. Ал үшін түсіміз жөмізі аяқталды. Келесі кезгенше сау болу.